Қостанай облысында полицияға бағынбай қашып құтылғысы келген азамат тәртіп сақшыларына оқ атты. Оқиға Қарабалық ауданының аумағында Алматы-Екатеринбург тас жолының бойында болған. Полиция УАЗ автокөлігінің жарықсыз келе жатқанын байқап тоқтатуға белгі береді, алайда жүргізуші қашып құтылуға әрекеттенген. Алайда рөлге ие болмай көлік орға құлаған. Мұнан соң полицияға қарсы бірнеше рет аңшы мылтығынан оқ атып, жаяу қашқан азамат 2 сағаттан соң ұсталды. Күдікті қазір қамауға алынды, үстіне қылмыстық іс қозғалды.